Қайырлы таң, құрметті телекөрермендер. Адвокат кеңес айдарында сіздермен бірге мен Ақмарал Палмаханова. Бүгін қоғамдық тәртіпті сақтау мәселелерін қозғайтын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қоғамдық орынға қоқыс тастағандар қалай жазаланады? Егер сіз ортақ пайдаланатын жерлерде коммуналдық қалдықтарды тастаған болсаңыз, мұндай жағдайда әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 434-ші прим 2-ші бабында көзделген жаза тағайындалуы мүмкін. Яғни 5 айлық есептік көрсеткіш бұл 17 250 теңгені құрайды. Аталған әрекетті сіз бір жылдың ішінде қайталаған болсаңыз, мұндай жағдайда 10 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынуға жатады. Бұл дегеніңіз 34 500 теңгені құрайды. Қоғамдық тәртіпті бұзғандарға, мысалы, көрменің затын талан таражға салғандарға қандай жауапкершілік қарастырылған? Бұндай жағдайлар өкінішке орай қоғамдық орындарда, яғни көрмені талан таражға салу орын алып жатады. Дегенмен аталған тұлғаларға қатысты тиісті шара қолданылуы тиіс. Бұндай кезде заң әкімшілік бұзушылық туралы кодексінің 434-ші бабында көзделген құқық бұзушылық бойынша жаза қарастырылған. Яғни аталған тұлғаларға қатысты 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынуға не 5 тәуліктен 15 тәулікке дейін әкімшілік қамаққа алынуға жатады. Бұл негізі моральдық тұрғыда да ұят нәрсе. Дегенмен де азаматтар бұндай жағдайларда бұл әрекетке бармас бұрын ойлануы тиіс деп есептеймін. Сондықтан әр адам жауапкершілікті сезінуі керек. Заңсыз митинг ұйымдастырғандар мен оған қатысқандарға заң аясында қандай шара қолданылады? Митинг өткізу заңмен реттеледі. Сондықтан да ұйымдастырушы бірінші оны өткізбес бұрын жергілікті органға оны өткізілімге дейінгі 5 күн бұрын хабарлауға міндетті. Осыдан кейін жергілікті орган ұйымдастырушыға 3 күн ішінде аталған бейбіт жиналысын өткізуге келісетіндігін немесе бас тартатындығы туралы хабар беруі тиіс. Ал егер митинг ұйымдастырушы заң талаптарын сақтамай өз бетінше бейбіт жиналыстарын жүргізетін болса, ондай тұрғыда егер оның әрекетінде қылмыстық құқық бұзушылықтың белгілері болмаса, бұндай жағдайда әкімшілік жаза қолданылуы мүмкін. Аталған әрекет әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 488-ші бабының 7-ші бөлігінде көзделген. Егер ұйымдастырушы жеке тұлға болған жағдайда 50 айлық көрсеткіш мөлшерде айыппұл салынады, немесе 15 тәулікке дейін қамаққа алынуы мүмкін. Ал ұйымдастырушы заңды тұлға болған жағдайда 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерде, яғни 345 мың теңге айыппұл салынуы ықтимал. Сондай-ақ заңсыз митингке қатысушыларға да заң аясында шара қолданылатындығын есте сақтағаныңыз жөн. Ол былайша: әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 488-ші бабының 6-ші бөлігінде жаза қарастырылған. Яғни қатысушыларға ескерту немесе 30 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салу, бұл дегеніміз 103 500 теңге, болмаса қатаңдатылған түрі 15 тәулікке дейін әкімшілік қамаққа алу түріндегі жаза қолданылуы ықтимал. Қоғамдық орында балағат сөз айтқандар қанша айыппұл төлейді? Аталған тұлғаларға 20 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде, яғни 69 000 теңге айыппұл салынуы мүмкін, немесе 5 тәуліктен 15 тәулікке дейін әкімшілік қамаққа алу қарастырылған. Алайда ескеретін жайт, әкімшілік жазаға тартылған азаматтар, яғни осы кодексінің 50-ші бабына сәйкес қамаққа алынуға жатпайтын тұлғалар қарастырылған. Оның ішінде 18 жасқа толмаған балалар, жүкті әйелдер, 14 жасқа толмаған балалар бар әйелдер, 58 жастан асқан әйелдер, 63 жастан асқан ер азаматтар, сондай-ақ бірінші екінші топтағы мүгедектерді қамауға алмау қарастырылған. Бұл жерде айта кетейік, кінәлі тұлғаның әрекетін дәлелдеу үшін міндетті түрде оның осындай қоғамдық орында балағат сөздерді айтқанын растайтын бейне жазба немесе кем дегенде екі куәнің расталуымен бекітілуі тиіс. Сонда ғана аталған тұлғаға қатысты әкімшілік жаза қолданылуы мүмкін. Бірақ әзірге әлеуметтік желіде балағат сөздер айтып жатқан тұлғаларды жауапкершілікке тартуға мүмкіндік жоқ. Себебі заң бойынша ол қоғамдық орында тәртіп бұзуы керек, немесе бір азамат оған қатысты арыз шағым келтіруі керек. Қорыта айтқанда, әзірге әлеуметтік желіде заң соты емес, мәдениет деген ар соты ғана бар. Қоғамдық орында тегін тамақ таратып, жиын соңы дүрбелеңге ұласса, кімдер жауапқа тартылады? Дүкендер тегін тамақ таратамыз, немесе жеңілдікпен киім сатамыз деп жарнамалық акцияларды ұйымдастырып жатады.
Әрине, бұндай жағдайда зардап шеккен адамдар болса, ұйымдастырушылар жауапкершілікке тартылуы мүмкін және бұған айыппұл төлеу қарастырылған. Сондықтан да бұндай ауқымды іс-шараларды ұйымдастырарда жергілікті органмен ақылдасып жоспарлап алғаны дұрыс. Бүгінге келіп түскен сұрақтар осы. Қандай да бір сауалдарыңыз болса, Таңшолпан бағдарламасының ресми парақшасына жазыңыздар, міндетті түрде жауап беретін боламыз. Келесі кездескенше, сау-саламат болыңыздар.